Кешар көрермен, телефирде Астана Тайм, студияда мен Бекболат Сату, сурда аудармашы Жанат Құтбекқызы, бүгін көретіндеріміз. Алматы облысында сұмдық оқиға болды. Ер адам 42 жастағы әйелмен кәмелетке толмаған екі баланы зорлықпен өлтірген. Өлтіріп қана қоймай, денелерін үймен қоса өртеп жіберіпті. Жан түршігерлік жағдайды мен Мөлдір Жақан баяндаймын. Ақтөбе облысында толасы жауған жауынның кесірінен шаруалар шығынға батып отыр. Мыңдаған гектар бидай мен арпа жарамсыз болып қалған. Өңірде төтенше жағдай жариялана ма? Мен Бақыт Қазанғапқызы айтамын. Алматы облысы Іле ауданына қарасты Береке саяжайында үш адам кісі қолынан қаза тапты. Қаскөй алдымен әйелді және оның екі баласын зорлықпен өлтірген. Онымен қоймай денелерін үйімен қоса өртеп кетіпті. Жағас тотарлық жағдай туралы елді мекен тұрғындары не дейді? Әріптесім Мөлдір Жақан тарқатады. Сұмдық оқиға дәл осы үйде болған. Қызыл жалын шарпыған баспананың сау тамтығы қалмапты. Жалпы ауданы 124 шаршы метрді құрайтын өртті төтеншеліктер бір сағатта алауыздықтады. Бүгінде тұрғын үй ескерту лентасымен қоршалған. Мұнда полиция қызметкерлері жұмыс істеп жатыр. Баспананың ішінде қанның ізі байқалады. Көршілердің айтуынша күдікті үйге өрт қойған соң есікті ішінен құлыптап терезеден түсіп кеткен. Бұл оқиға жергілікті тұрғындардың төбе шашын тік тұрғызды. Есік жабық дейді, терезеден түсіп, яғы не іші түтін дейді, яғы сонымен пожарниктер терезеден түсіп, есікті ашып ана әйелді шығарыпты. Екеуі жаңағы просинамен жабулы дейді. Газды ашты дағы сіріңке қойды, пока ол өнгінші ол кетті ғой. Бұл жақта тырыс болатын, ондай бәле жоқ болатын. Қаза тапқан әйел пәтер жалда балаларын жалғыз асырап отырған екен. Қарапайым құрылысшы болған. Жолдасы 2016 жылы қайтыс болыпты. Ал болжам бойынша күдікті бірге тұрған азаматы екен. Қызы Айым 8-ші сыныпта, ал кенже ұлы Мұрагер 3-ші сыныпта білім алып жатқан. Соңғы рет мектепке 3 күн бұрын келіпті. Ал одан кейін анасы балаларым ауырып жатыр, мектепке бара алмайды деп сынып жетекшіні ескерткен көрінеді. 10-ші күні звондаған кезде тікелей телефонына сынып жетекшісі, мамасының телефоны вне зоне болған, енді байланыстан тыс жерде. Ал Айымның телефонына жалпы қоңырау барып тұрған. Бұға дейін сынып жетекшіге берген мәліметінде сожительіңіз бар ма деген кезде түбегейлі айтқан жоқ. Ол осы жаздың кезінде тергеу амалдарының берген экспертизаның несінен оқып жүрегіміз ауырып отыр. Үш бөлмеде жатыр дейді. Мектеп әкімшілігі білім ордасындағы психолог маман оқушылармен тығыз байланыста екенін жеткізді, бірақ бұл жолы психологты кездестіре алмадық. Тәрбиесінің меңгерушісі балалардың бойында соңғы кездері еш өзгерістің байқалмағанын айтады. Олар әдеттегідей өмірге құштар, жайдары жүргендеседі. Мектеп мақтанышы, белсенді, алғыр жастар еді деп еске алады шәкірттерін. Сабақ үлгерімі өте жоғары, сыныбының белсенді мүшесі, ол сыныпта ғана емес, мектепте де қоғамдық жұмыстарға жақсы араласты. Ол қыз жиі бізге тәрбие бөліміне келіп, өзінің ойымен, өзінің пікірімен бөлісіп отырады. Мұрагердің де сабақ үлгерімі өте жақсы. Анасы жаман басқа бір пиғылын, басқа бір қылықтарын біз байқаған емеспіз. Күдіктіні танымаймын, бұл ауылдың тұрғыны емес. Оқиғаға қатысты қылмыстық кодекстің адам өлтіру бабы бойынша іс тіркелді. Қазіргі уақытта күдіктіні анықтау және оны ұстау бойынша жедел іздестіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Барлық аудандық полиция бөлімшелері мен көршілес аймақтардағы полиция департаменттеріне бағыт-бағдар жолданды. Мөлдір Жақан, Қанат Кигізбаев, Астана Таймс, Алматы облысы. Ақтөбеде Заречный ауылы маңындағы көпір астынан 19 жастағы жігіттің өлі денесі табылды. Ол қаладағы жоғары оқу орындарының бірінде екінші курста оқыған. Жігіттің өзіне өзі қол салуына не себеп болғаны анықталып жатыр. 2004 жылы туған жігіт 13 қыркүйекте 5-тің шамасында үйден шығып кетіп, қайта оралмаған. Жақындары жігітке іздеу салып, полицияға хабар берген. Еріктілер іздеу жұмыстарын жүргізіп, студенттің мәйітін Заречный ауылы маңындағы көпірдің астынан тапты. Оқиға орнына жедел тергеу тобы шықты. Осы дерек бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 105-ші бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Себептері анықталуда, сараптамалар тағайындалды. Ақтөбелік шаруалар дабыл қағуда. Толасы жауған жаңбырдан мыңдаған гектар егін жарамсыз болып қалған. Дихандар биыл астық алмасақ шығынға белшеден батамыз деп қорқып отыр. Сондықтан өңірде төтенше жағдай жариялауды сұрайды. Өңірдегі тілшіміз Бақыт Қазанғапқызы толығырақ айтады.
Айтекебе ауданында 20-гын тоқтаусы жауған жаңбырдан шаруалар зардап шегіп отыр. Балшықтан егістікке жақындау мүмкін емес. Александр Шимадановтың шаруашылығы 17 мың гектарға егілген бидай мен арпаның тек 8 мың гектарын жинап үлгерген. Қалғаны енді жарамсыз. У нас 22 числа по сегодняшний день выпало более 100 миллиметров осадка. Бізде 22-сінен бастап, бүгінгі дейін 100 миллилитрден астам жауын шашын жауда. Қазір бидайдың басы құлап тұр. Бидайдың масағы өсіп кетті. Бұл біз үшін өте қиын жағдай. Өңірдегі бар шаруашылықтың жағдайы осындай. Егілген егіннің тек 20-30% жиналған. Биыл дейхандарға оңай болмай тұр. Әуелі егістікті кейік таптап кетті. Бір шаруашылыққа 70-80 миллион теңге көлемінде шығын келген. Одан қалды жаздай шегіртке шабылдап есті шығарған. А теперь вот дожди. Нам очень трудно выживать. Енді міне жаңбыр. Бізге өте қиын. Біздер облыс әкіміне хат жаздық. Төтенше жағдай жариялануы тиіс. Әйтпесе біз астықты айтпағанда тұқымсыз қалуымыз мүмкін. Ақтөбе облысында биыл 440 мың гектар аумаққа егін егілген. Бүгінде оның жартысы да жиналған жоқ. Асықтың ылғалдануы жоғары болғандықтан қазір элеваторларға кептіргіш дизель алу жағы да қарастырылып жатыр. Бірақ шенеуніктер төтенше жағдай жариялауға асығар емес. Дегенменен төтенше жағдай жариялаудың өзінің реттері бар. Ол бүгінгі жағдайда төтенше жағдай жарияланбайды. Себебі әзірге біздің мүмкіндігіміз бар. Асықтың жағдайы ондай жаңағы орылмай қалатындай жағдай емес. Бізде әлі астық асвал дейді ғой, соған шабылмаған, бізде тікесінен тұр. Сол себептен орып атыр. Облыстағы егістік алқаптарының 1/4 бөлігі Қостанаймен шектесетін осы Әйтекебе ауданында орналасқан. Сондықтан ауа райының қолайсыздығынан шығынға батқан шаруаларға несие төлеуді кейінге қалдыру немесе басқа да көмек көрсету шаралары қарастырылмақ. Бақыт Қазанғапқызы, Нұркен Жалмұхан, Астана Таймс, Ақтөбе облысы. Бірнеше жыл бойы киіктерден жапа шеккен батыс қазақстандық шаруаларды енді алдағы қыстың жайы мазалап отыр. Жергілікті шенеуніктердің мал азығы 70% дайын деген көрсеткішімен ауылдықтар келіспейді. Шаруалардың айтуынша, әсіресе облыстың оңтүстік аудандарындағы жағдай мәз емес. Көктемнен күзге дейін киіктен жапа шеккен ауыл шаруалары қазір қарызға белшеден батқан. Берешегінен малын сатып құтылайын десе, етін жақсы бағаға өткізе алмай жүр. Осының кесірінен алдағы қыста төрт түліктен айырылып қолымызға таяғымызды ұстап қаламыз ба деген қауіп барын жасырмайды. Өйткені қоян жылының қысы қытымыр болады деген болжам бар. Ауылдың тұрғындары өте сабырлы адамдар. Мына биыл қыста мал қырылатын болса, ауылдың адамдардың жан айқайы сонда ғана естіледі. Біз компенсация береді деп бүкіл қаражатымызды мал азығына салып жібердік. Ал енді компенсация берілмейтін болса, мына оңтүстік аудандардың шаруа қожалықтары бар халқына бір жағдай жасаңдар. Қолымнан қаншама мың киіктердің мүйіздері өтті. Мен сот сараптама жасадым құқық органдарының тапсырмасын. Бірақ оны қалдырмады бізге. Жоқ, тапсырып, актпен аламын, актпен тапсырамын. Қайда кетті ол? Сонда қалдырса, сендер ғылыми зерттеу орталықтарың бар, соны жайлап бастаңдар шешін. Настойка, экстракты, порошки, ол қолымыздан келеді, жасауға болады. Бүгінде өңір шаруаларына ақбөкендерден келген шығын 8 миллиард теңгеге жуықтапты. Киіктен зардап шеккен қожалықтарды тексерген комиссия дерегі осындай. Бірақ бұл қаржының қашан төленері белгісіз. Биыл облыстағы ақбөкендердің саны 2,6 миллионнан асат деген болжам бар. Шаруалар мен шенеуніктер бас қосқан жиында бұл жануарлардың саны қашан һәм қалай реттелерде нақты шешілмеді. Дегенмен ауыл шаруашылығы министрлігінің өкілдері 42 айының соңында мәселе шешімін табады деп сендірді. Методологиясы қалай әзірленеді, сонан бастап бюджеттің қаражатын қарастырып, және келтірген залатын бәрін айтындайтын боламыз. Далаға шығудан қалдық. Қарағандыда жүздеген тұрғын жол азабын тартып отыр. Қаланың жаңа орталығында бірнеше көшенің олардың өміріне қауіп төндіретінін айтады. Адам түгілі көлік әрең қатынайтын жерге жедел жәрдем келе алмайды дейді. Талай рет қалалық әкімдіктің табалдырығын тоздырғанмен шенеуніктер жыл сайын құрғақ уәдемен шығарып салатын көрінеді. Бұл қала ортасындағы Бөкетов және Мұқанов көшелері. Жүздеген оқушы мектепке осы жолмен барады. Арғарай күнгі Ихшам ауданының балалары тағы бар. Я шла по дороге
Мен жолда үйге келе жатып, қан шамарет тайып құлап қалдым. Күнде мектепке аяқ киімім мен шалбарым балшық-балшық боп барамын. Мектепті ластамау үшін далада киімімді ауыстырып кіремін. Жол азабын жеке үйлер ғана емес, осы маңайдағы бірнеше көп қабатты үйдің тұрғындары да тартып отыр. Олар жылдар бойы осы маңайға құм төгіп, өздері текстеп келген еді. Енді жан-жақтан жамыраған құрылыс жұмыстары жолды әбден лай шалшыққа айналдырған. Мұндай жолдан әсіресе қарттар мен балалар жапа шегуде. Тіпті аулаға шығу, емханаға бару, мектепке қатынаудың өзі үлкен уайымға айналды. 70-ден асқан Жанғали Ақсақал тіпті далаға шығудан қалған. Екі көзі көрмейтін қария жедел жәрдем көлігі де мұнда келмейді деп қиналады. Осы кейінгі 10 жылда көзім көрмейді. Скорый шақырсам келмейді. Жылда мынаны қазып тастай жол саламыз деп. Далаға шығудан қалдық. Аналар мен әжелер талай баланың шұңқырларға құлап тұншыға жаздағанын айтады. Сондықтан үйірмелерге өздері апарып әкеледі. Кішкентайларын арбамен тасиды. Менде өзімде кішкентай 4 бала бар. Дәріге шақырсақ, массажист шақырсақ, жолдың ана басынан күтіп аламыз. Немесе таксимен алдыртамыз. Жол бойы лай. Кеше мен далаға алып шықтым балаларды. Кроссовкиін бәрі су, лай болып келді. Үйгеге бәрін жудық. Міне, от үйірмеден келе жатырмыз. Міне, көріңіз, біздің жаңбыр, күз, көктем, осылай міне балшықтың ішінде жүрміз. Жағдай 10 жылдан бері осындай. Дегенмен тұрғындар өздері жамап, жасқап, ұстап келген. Ал жазда маңайда құрылыс қызғасын жол алдымен жабылып, кейін тас талқан шыққанша қазылды. Ақыры жүруге жарамай қалған. Ауыр техникалар жүрет, и жолдың бәрі солар қазып тастады. Қазір біздің тілегіміз ең бірінші мына жол жасап берсе екен бізге. Жол жасап берсе екен, хотя бы балалар сабаққа барып келетін. Одан кейін мына көрдіңіздер ғой, бірақ машина жүретін жол, бір-екі машинаға кеңейтіп жасау керек. Шебен күтіп па, хотя бы біз адам баласы жүретін қып жасап беру керек. Қалалық әкімдік өкілдері тұрғындардың шағымынан кейін осы айдың 20-сына дейін жолға уақытша құм себілетінін мәлімдеді. Ал жаңа жол құрылысы 2 жылға жоспарланған. Былтыр қазанда басталған, 2024 жылдың аяғында аяқталады дейді. Жол қозғалысын қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында автокөлік жолына 20-шы қыркүйекке дейін құм төгіледі. Ал жол құрылысының жобасы 2 жылға жоспарланған. Ол шамамен 2024 жылы аяқталады. Шенеуніктердің айтуынша жол құрылысының басталғанына баққандай бір жыл болған. Бірақ оның неге көзге көрінбейтіні түсініксіз. Тұрғындар құзыретті органдардан бақылау жасауды талап етіп отыр. Айжан Қуаш, Жанайдар Рақымжанов, Астана Таймс, Қарағандыдан. Жамбылда 24 жыл бұрын жабылған кәсіпорын жұмысшылары өтемақы талап етуде. Олар Қаратау мекемесінде өндірістік жарақат алып, мүгедек болып қалған. Олардың өтініштерін мәжіліс депутаттары өңірге барып тыңдатты. Талабын айтып жиналған тұрғындар 1999 жылы банкрот болған Қаратау фосфор зауытында жұмыс істеген азаматтар сол жылдары денсаулықтарына едәуір зақым келгендерін айтады. 20 жылдан астам уақыт ішінде 100-ге тарта адамның қазір 30-ы қалыпты. Алды 60 талқындаған талаптарын айтып талай жерге барған, тіпті сотта болыпты. Сот сол кездегі жалақы мөлшерімен есептеп шешім шығарған, ал олар инфляцияны ескеріп қазіргі орташа жалақымен есептелсін деп отыр. Біз қанағаттанбаймыз. Сондықтан бізге мемлекет қаулы шығарып, кәдімгідей өзіміздің осы жалған жарақатымыз туралы бізге мүгедектігімізді төлеп берсе басқа талабымыз жоқ. Кеншілердің талабын тыңдауға Таразға мәжіліс депутаттары мен Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау комитетінің өкілдері арнайы келді. Өтемақы туралы өтініштері орынды екенін айтып, арыздарын Астанаға жеткіземіз деп уәдетті. Біз оларын бәрін тыңдадық, алдағыда олардың жаңағы шағымдарын тағы да қарап, ажал негізінде барлығы сот жүйесінің аймағында болады деп ойлаймын. Сондықтан біз өз тарапымыздан қандай көмек керек, қандай қолдау көрсетіп, уәде бердік. 30 жаңағы мүгедектеріміз қалған, солардың құқығын қорғауға біз атсалысамыз. Жұмысшылардың арызы алынды, енді тиісті сала мамандары заң аясында шешім шығаруға жұмыс істейді. Берік Жұмабайұлы, Шернияз Боронтаев, Астана Таймс, Тараз. Жаһандық климаттық өзгерістер, су тапшылығы кезеңінің басталуы Орталық Азияның қауіпсіздігіне қатер төндіреді. Президент Қасым Жомарт Тоқаев Тәжікстанда өткен аралды құтқару қорының отырысында осылай деді. Жиында тағы аралға байланысты қандай мәселелер көтерілді, мемлекет басшылары қандай шешімге келді, толығырақ келесі бейнематериалда.
Қасым Жомарт Тоқаев Тәжікстанға жұмыс сапары барысында халықаралық аралды құтқару қорының құрылтайшы мемлекеттері басшылары кеңесінің отырысына қатысты. Айта кетейік, биыл бұл қордың құрылғанына 30 жыл. Осы аралықта Арал теңізі бассейніндегі экологиялық және әлеуметтік экономикалық проблемаларды шешу бойынша аймақтық ынтымақтастықтың маңызды институтына айналды. Дегенмен аталған қордың алдында әлі де атқарылар міндет көп, деді президент. Себебі жаһандық климаттың өзгеруімен қуаңшылыққа байланысты проблема өзекті мәселе болып отыр. Ол өз кезегінде Арал проблемасын одан ушықтыра түседі. По оценкам аналитиков, сарапшылардың бағалауы бойынша 2050 жылға қарай Орталық Азиядағы қуаңшылық жылына жалпы ішкі өнімнің 1,13% мөлшерінде зиян келтіруі мүмкін. Бұл 5 миллионға жуық ішкі климаттық мигранттың пайда болуына түрткі болады. Мемлекет басшысы алдағы сын қатерлерді ескере отырып, суды тиімді пайдалануды реттеу керектігін айтты. Считаю, что наше государство... Қазақ халқында су ырыстың көзі деген мақал бар. Мемлекеттеріміз су саясатын қалыптастыру кезінде судың шектеулі табиғи ресурс екенін ескеруі тиіс деп санаймын. Себебі бүкіл аймақтың әл-ауқаты мен тұрақты дамуы суға тікелей байланысты. Цифрлық технологияларды енгізу арқылы суды барынша үнемдеу мәселесі өте өзекті. Бұл біздің су ресурстары жөніндегі ынтымақтастығымыздың негізгі бағыты бола алады. Президент кездесуде ең алдымен халықаралық аралды құтқару қорының ұйымдық құрылымы мен шарттық құқықтық базасын жетілдіру процесін тезірек аяқтауға шақырды. Рассчитываем на конструктивное взаимодействие. Қордың басқармасы мен атқарушы комитетінің өкілеттілігін және жауапкершілігін кеңейткен жөн. Мемлекетаралық су шаруашылығын үйлестіру комиссиясын мемлекетаралық су энергетикалық комиссия ретінде қайта құруды ұсынамын. Бұл шаралар қордың тиімділігін арттырар еді. Халықаралық аралды құтқару қорының жұмыс органдарын ұйымға мүше елдер бойынша біркелкі бөлу және Орталық Азияның барлық мемлекетінің өкілдері арасынан олардың қызметкерлерін жасақтау мәселесін пысықтау қажет. Президент өз ұсынысында аймақтағы барлық елдің мүдделерін ескере отырып, Орталық Азияның су энергетика ресурстарын тиімді пайдалану үшін ұзақ мерзімді әрі орнықты аймақтық ынтымақтастық механизмін құру қажеттігін айтты. Бұдан бөлек Орталық Азия елдерінің климат мәселелері жөніндегі жобалық кеңсесін құру қажет екеніне назар аударды. Бұл бастама климаттың өзгеруіне бейімделу және оның салдарын азайту үшін пәрменді шаралар әзірлеуге мүмкіндік береді, деді. Мемлекет басшысының жиында айтқан ұсыныстары су тапшылығын алдын алу бойынша маңызды. Себебі Душанбеде бас қосқан Алпауыт 6 мемлекетті де су мәселесі толғандырып отыр. Сіздер білетіндей, Арал теңіз, Арал бассейнінің суының 60% Тәжікстан Республикасындағы мұздықтардан қалыптасады. Ал енді соңғы жылдары жаңағы суды бөлісу мәселесі, жаңағы суды мемлекеттер өздерінде ұстап қалу немесе артық суды қалай бөлісу мәселесі, одан қоса біздің көршілес мемлекеттердегі жүріп жатқан ішкі мәселелер Қазақстанның жаңағы су тапшылық мәселесіне тікелей тәуелді мәселелер. Қасым Жомарт Тоқаев Қырғызстан Республикасының халықаралық аралды құтқару қорының толыққанды мүшесі болуға шақырды. Сондай-ақ халықаралық аралды құтқару қорының аясында жоғары деңгейдегі келесі кездесуді еліміз бастамашы болған Біріккен Ұлттар Ұйымының шеңберіндегі аймақтық климаттық саммитпен біріктіре отырып 2026 жылы Қазақстанда өткізуді ұсынды. Жиыннан соң мемлекет басшылары бірқатар бірлескен мәлімдемелерге қол қойды. Сүндет Оралбеков, Бекболат Сатуов, Астана Таймс. Барлық өңірде ауыл аманаты жобалық кеңсесі құрылмақ. Премьер-министрдің орынбасары Тамара Дүйсенова үкіметте өткен ауыл аманаты бағдарламасын жүзеге асыру жөнінде кеңесте осындай тапсырма берді. Оған агроөнеркәсіптік кешен немесе экономика салаларына жетекшілік ететін облыс әкімдерінің орынбасарлары басшылық жасайды. Айта кетейік, жоба аясында биыл 29 миллиард теңге сомасында 5,3 мың микрокредит беріліп, соның есебінен 4,5 мың астам жаңа жұмыс орны құрылды. Задачи, значит, проектных офисов в области будет. Өңірлердегі жобалық кеңсенің басты міндеті жоба жұмысын үйлестіру, бағыттарда айқындау, несиені бөлу керек. Біз 2024 жылға арналған несиені сіздердің қазіргі жұмыстарыңызға қарай үйлестіреміз. Егер сіздер скрининг жүргізіп, проекттерді айқындап, ауыл аманаты жобасының шарттарына сай келеді десеңіздер, тұрғындар 2024 жылға несие ала бастайды. Егер мұндай жұмыс жүргізілмеген өңірлерге қаржы бөлінбейді, тұрғындар несие алмайды. Бұл жағдайда халыққа облыс әкімі жауап береді. Аманат партиясының хатшысы Елдар Жұмағазиев қымбатшылықты ескере отырып, аграрлық техниканы сатып алуға қаражат қарастыруға жетеді. Біз ауылдардың деректерін жинадық. Өңірлерде өндірілетін ет және сүт өнімдері көлемінің дерегін салыстыру үшін ауылдық округтерде сауалнама жүргізу қажет. Бір-бірімізді алдаудың қажеті жоқ. Бұл мәселеге Аманат партиясы атсалысады.
Алдағы 3 жылда өңделген өнім үлесін 70%-ке ұлғайту керек. Мәжіліс депутаты Аманат фракциясының мүшесі Нұржан Әшімбетов осылай деді. Партия жанындағы аграрлық кеңестің мүшелері аграрлық өнеркәсіптік кешен саласындағы өзге де өзекті мәселелерді қозғады. Атап айтқанда азық-түлік өнімдерін нарыққа жылжыту жөнін айтып, субсидия туралы әңгіме өрбітті. Қазір толассыз жауған жауын егістік жинауға кедергі келтіріп отыр. Оған қоса бидайдың бағасымен бірге сапасы да төмендеді. Ауыл шаруашылығы министрлігі субсидия мәселесін ушықтырып жіберген. Мемлекет фермерлерге 171 миллиард теңге беруі тиіс еді, бірақ кешіктіріліп жатқан көрінеді. Партия мүшелері осы түйткілдерді тарқатуға қол ұшын береміз дейді. Ел басшысының жолдауында үлкен мәселе қозғалған осы аграрлық сала. Біздің Қазақстан осы Евразияның континентте осы тамақ өндіру орталығы болу мүмкіншілігі бар деп сондай мәселе қозғады. Содан кейін осы қайта өндеу, терең қайта өндеу тағамдарды сол мәселесін бүгін талқылаймыз. Ол да жолдауда анықталған. Еліміздегі тәулік бойы жұмыс істейтін ломбардтардың қызметін шектеу керек. Тәуелділіктен емделген лудамандар осындай ұсыныс тастап отыр. Бұл туралы Республикалық психикалық денсаулық ғылыми практикалық орталығының басшысы Қуаныш Алтынбеков Аманат партиясы жанындағы жастарды қолдау жөніндегі кеңестің отырысында айтты. Оның сөзінше лудамандар қолдарындағы барын ломбардтарға өткізуден өздерін шектей алмайтын көрінеді. Сами лудоманы говорят. Лудамандардың өздері айтады, қатты құмарлық болған кезде бұл ауру, бұл мида болады және оны жеңе алмайды. Айтуларынша құмарлық кезінде олар қолдарындағы барын ломбардтарға өткізуден тайынбай деген. Ал қолында болмай қалған жағдайда өзгенің мүлкіне де қол сұғуы мүмкін. Сондықтан олар түнгі уақытта істейтін ломбардтардың уақытын шектеуді сұрайды. Қазақстандықтардың 10%-дан астамы құмар ойындарына тәуелді. Бұл 1 миллион 850 адам. Олардың тек 8%-дан астамы ғана өз проблемасын мойындайды. Жыл сайын 700-ге жуық азамат көмекке жүгінеді. Біздің елімізде лудомания мен лудомания дертін зерттейтін нақты зерттеу жұмысы қанша адам ауырады емдеу жолғандай деген осыдан 10 шақты жыл бұрын жасалған екен. Ойлаңыздаршы, бізде қолымызда демек зерттеу жоқ. Біз лудоманиямен күресеміз дейміз. Бұл қалай? Бұл нәтижесіз жұмыс болады. Сондықтан аталған проблема көрсетілді. Ғылым және жоғары білім министрлігіне қаратылатыны айтылды. Ол министрлікке де ескерттік. Тиісті грантқа қатысу керек екені айтылды. Бұл жолдауда қамтылған бағыттар елдегі экономикалық тұрақтылықты сақтауға кепіл болады. Сарапшылардың пікірі осындай. Осы уақытқа дейін жүргізілген кешенді жоспарлар жолдау арқылы жалғасын тапса, еліміз тұрақты түрде дамиды. Өйткені бұл жолы айтылған тапсырмалардың бәрі мемлекеттегі саяси өзгерістердің жалғасы дейді мамандар. Әсіресе ауыл тұрғындарының өмір сүру сапасын арттыруға бағытталған тақырыптар елді елең еткізді. Президенттің аудан қала деңгейіндегі билікті қаржылық бюджеттік еркіндік беріп күшейту туралы бастамасы өте маңызды. Себебі соңғы жылдары бүкіл адамға қатысы бар денсаулық және білім сұрақтарын аудандық деңгейден алып кету бұл жалпы басқару жүйесінде өте үлкен қиындықтар туғызуға алып келеді. Менің ойымша жолдауда өте ауқымды тақырыптар қозғалды. Барлық сала қамтылды. Мемлекеттің ел азаматтарының болашағы үшін тиімді ұсыныстар айтылды. Тапсырмалар берілді. Саяси, экономикалық, әлеуметтік, экологиялық түйткілдерге ерекше назар аударылды. Әсіресе су туралы әңгіменің қозғалғаны дұрыс болды. Өйткені су тіршілік нәрі. Оны үнемдеп тиімді пайдалануды үйрену керек. Ұлттың тағдырына деген жауапкершілікті әрбір қазақстандық сезіне білу керек. Тарихшылар республика күннің маңызын арттыруға қатысты осылай деп пікір білдірді. Егемендік туралы декларация әлем елдері Қазақстанда өзіндік көзқарасы бар жеке мемлекет ретінде тануына негіз болды. 25 қазан әрбір қазақстандық үшін айтулы күн. Себебі 1990 жылдың дәл осы күні егемендік туралы декларацияға қол қойылды. 2001 жылы Қазақстан айтулы датаны республика күні деп белгілеп, жалпақ жұртқа жария етті. Бірақ арада 8 жыл өткен соң бұл мереке мемлекеттік мерекелер тізімінен алынып тасталынды. Өткен жылы мемлекет басшысының жарлығымен атаулы дата төл мереке ретінде қайта тойлана бастады. Бұл мереке мен үшін өте маңызды десек те болады. Өткен 1990 жылы 25 қазанда егемен еліміздің
алғашқы құжат ретінде декларация қабылданған болатын. Бұл декларацияны еліміздің тәуелсіздігін білдіретін алғашқы құжаты десек те болады. Сондықтан да бұл мереке мен үшін өте маңызды. 7-8 жасымда республика күні қарсаңында жас қыран, жас олан қатарларына қабылдайтын еді. Көп деген балалар мысалы мерекелік таңда жаңа жылды күтетін болса, үздік оқушылардың көпшілігі осы бір жыл бойы республика күнін күтіп, бір елге деген, жерге деген сүйіспеншіліктің бір ерекше бір сезімде болатын едік. Сол кезбен бізге есімізде қалған екен. Мәжіліс депутаты Юлия Кучинская республика күнін тойлаудың маңызы зор дейді. Себебі бұл мереке халықтың бірлігін одан әрі нығайтады. Бұл күн біз үшін өте маңызды, себебі еліміздің әрбір азаматы іштей тәуелсіз елде туып, егемен елде өмір сүріп жатқанын мақтан тұтады, қуанады. Саяси процестерге араласып, елдегі жағдайларға өзгеріс енгізе алады. Бұл көп адамға арман. Бұл мереке жалғасын тауып жатқанына қуаныштымын. Тарихшылар 90 жылдары егемендік туралы декларацияны қабылдаудың өзі қиын болғанын айтады. Дәл осы құжат басқа мемлекеттердің де егемендік алуына себеп болған. Егемендік туралы декларацияны қабылдау біздің сол кездегі қазақ кісірі жоғары кеңесіне өте ауыр қатысты. Сол кезде соны атақты академик Салық Диманов ағаларымыз бастап жаңағы декларацияның алдыңғы сөзінің өзі қазақ ұлтының тағдырына деген жауапкерлікті ұғына отырып деп бастауының өзі біздің жаңағы дәл қазіргі егемендігін бастауын ашып берді. Қазақ ұлтының тағдырына деген жауапкершілікті әрбір қазақ әрбір осы елдің азаматы сезіну керек деп ойлаймын. Өте маңызды құжат. Осы құжаттың негізінде бізде ары қарай елімізде жаңағы мойындай бастады. Президенттік республика ары қарай 2009 жылға дейін бұл бізде жақсы жұмыс істеді айтылды. 2009-дан кейін барып біздің мемлекетіміздің шешімімен, сол кездегі парламенттің шешімімен бұл тоқтатылды. Сөйтіп бұл тоқтатылды да оның орнына басқа бір осы мерекелер жаңа күн тәртібіне енгізіле бастады. Биыл бұл мереке республика көлемінде тәуелсіздік алуға зор үлес қосқан батырларға тағзым ету күні болып аталып өтілмек. Сүндет Оралбеков, Астана Таймс. Голливуд жұлдыздары Астанаға келді. Елордада халықаралық Комик-Кон фестивалі өтіп жатыр. Бағдарламасы бай шараның қонақтары 3 күн бойы сүйікті кейіпкерлермен жүздесе алады. Іс-шара барысында косплей байқауда ұйымдастырылады. Оның жүлде қоры 10 миллион теңге. Ерекше жиын туралы келесі сюжетте. Фестивальдің басты қонақтары хитлайнерлер. Бұл әлемдік деңгейдегі актерлер, галактика сақшылары жұлдыздары Шон Ган мен Майкл Рукер. Шара барысында жұлдыздар қонақтармен жеке сөйлесіп, естелікке қолтаңбасын береді. Қандай образ деп сен қойшыға ме? Себебі бұл менің любим аниме. Евангелион деген анимеден роботтың аты Ева-01. Аха. Өзіңіз істедіңіз ба? Иә. Қанша уақыт кетті? Бір аптадай. Аниме кейіпкерімін, маған қазір сөйлеу өте қиын, бірақ әдемілігі үшін шыдауға болады. Мен сериал «Солдат» персонажының срочникім. Комик-Кон Астана халықаралық фестивалі екінші рет ұйымдастырылып отыр. Алғаш рет 2019 жылы өтті. Биылғы фестиваль қызыққа толы болады дейді ұйымдастырушылар. Фестивальда осы жылы өте көп қонақ бар. 60-тан 70-тен астам біздің шақырылған блогерларымыз бар. Әртүрлі блогерлар бар. Именно комикс, кино тематикасына арналған, ойындар тематикасына арналған. Одан да басқа қазақстандық да шетелдік СМИ ретінде, блогер ретінде аккредитация өткен бір 200-ден астам бөлек блогерларымыз бар. Фестивальге 70 мыңнан аса қонақ келді. Шара барысында келушілер тек шоу бағдарламаларды тамашалап қана қоймай, 3D форматындағы анимациялық дүниелерді үйренуге мүмкіндік алды. Біз бұл жобамен мақтанамыз. Алғаш 2019 жылы өткіздік, арада 4 жыл өтті. Осы күнді қатты күттік. Биыл алғашқысына қарағанда көп ерекшеліктер болды, ауқымында кеңейді. Іс-шараның қонақтары Сергей Горошко, Александр Сетекин, Матвей Лыков, Олег Трофим, Артем Габрилянов және Михаил Китаевты қоса алғанда «Мажор Найзағай» ойын фильмінің авторлары болады. Олардың жан күйерлерімен кездесу ұмытылмас сәтке айналады деп ойлаймын. Шараға әлемнің түкпір-түкпірінен 150-ден аса автор келді. Олар өз өнімдерін жарнамалап, тұсаукесерін де өткізді. Ең бастысы фестивальге келген жанкүйерлердің сүйікті қаһармандарының рөлін сомдап, 10 миллион теңге ұтып алуға мүмкіндігі бар. Аружан Задабек, Ернур Қалелов, Астана Таймас. Ұлы дала жорығының 10-шы кезеңі аяқталды. Сайыстан Ұлытау, Алматы облыстарының шабандоздары шығып қалды. Олардың тың деп мінген аттары ұзаққа шыдамай болдырып қалды. Енді жарысты 9 команда жалғастырады. Олар күніне 100 шақырым артқа тастауда.
Астана Таймс әрмен қарай орыс тілінде жалғасады. Аман сау болыңыздар.